Қазақтың тойы деген тура бір арабтардың тойы сияқты деді екен. Мәссаған аңғарасыз. Ақша. Қазір міне алты жеңгесі жабылып, қызды орандырып жатыр. Кеткіміз келеді, бірақ сан оңай болса. Атамызды қараңыздаршы, 71 жасында мотоцикл айтып жүр. Менің әкемнің 2 миллион қойы бар еді. Нағаштан алып болады, жиеннен алып болады. Қазір тойдың ортасында осылай жаңбыр жауды, уақытша тоқтады. Бір ауылға баспашы келді, осы күмбет жақтыққа. Содан 3 қызды алып кеткен. Ағаң әдемеді ғой жас күнінде. Сосын үйрен алғысын алам деп алды да. Дау мұраты біткен, қыз мұраты кеткен деп да. Тойдарда да, бұланша да, самаурын белін шай ішеміз. Қабірдің тереңдігі қанша қазасыздар? Адам бойындай. Міне бұл жақта беташарда сәл пәл ерекшеліктері бар. Мысалы қазір ортада отырғандар бұл қыз жақтың туыстары. Менің сенімді достарым, біз Ирандағы қазақтардың өмірін түсіруге барамыз. Мені ұятқа қалдырмаңдар. Алпамыс, жақсы кадр ал. Сақ құлақ, дыбысты дұрыстап жаз. Сұңқар, сен бармайсың. Сені Иранға кіргізбейді. Данышпан, сен өте қажетсің. Өйткені сенде Биномо бар. Биномо сенімді сауда платформасы. Трейдинг әлеміне саяхат осы жерден басталады. Биномо арқылы трейдингті оңай әрі жылдам үйренесіз. Активтер саудасы туралы білмейтіндерді Биномо тегін үйретеді. Бастапқыда тәжірибе жинақтау үшін демо шот ашуға болады. Ары қарай менікіндей нақты шотқа ауысасыз. Биномо қолданушылары бір келісімнің өзінен 90%-ға дейін табыс таба алады. Ал менің промокодым арқылы алғашқы депозитіңізге 50% үстеме ақы ала аласыз. Достар, Биномада кабинет толтырудың альтернативті жолдары да бар. Мысалы, мен активпен толтырам. Өте оңай бұл. Оған қоса жеке менеджер кез келген уақытта ақша шығарып алу, депозитке арналған сыйлық бонустары, жүлделі турнирлер мен кешбек сияқты тартымды ұсыныстар бар. Биномо бұл жаңа елдерге саяхат сияқты. Жарқын эмоция мен ұмытылмас көңіл күй сыйлайды. Төмендегі сілтемеге өту арқылы трейдинг әлеміне жолдама ал. Қазақша әнді қосып міне балаларды сыртына шығарып, бір ерекше атмосфера, ерекше вайб, көңіл күй сезіледі жақсы. Руларың қандай? Руларыңды білесіңдер ме? Ақбота. Жаманадай. Ескелді. Жаманадай. Көрпе. Қазақшаны қайдан үйрендіңдер? Біз ма? Ай, әке шешемізден үйрендік. Мектепте қазақша оқыта ма? Жоқ, мектепте қазақша оқыттырмайды. Ойлетші оқыттырады. Ойлетші. Фарс оқыттырады. Ой, айт құтты болсын. Қалдарыңыз қалай? Сіздер дастархан жайып қойыпсыздар, біз келетінімізді білдіңіздер ма? Біз деген айт дегенде 3 күн дастархан жаямыз. Әртең тұрып алып дастархан жаямыз, кешке жатарда жинаймыз. Иранда бәрі самауыр мен шай ішеді. Иранда біз осындай мереке қыламыз, айттаймыз, біріміз үйіне барамыз, тұңғыштығымасын үйіне барамыз. Жоқ, енді мен былай сені айта алмаймын, сен бүгінде арақ ішілмейді деп айтап болмайды. Енді бәрі жерде жақсы да бар, жаман да бар. Бірақ ішілетін де бар, ішілмейтін де бар шығар. Бірақ бізде біз ішіп отырса де, бүйтіп бірақ ішіп отырып, қияванда былай мас жүріп, ондай бізде жоқ. Сіздің көлігіңіз жаңа ғой деймін, жаңадан алдыңыз ба көлікті? Көлік. Иә. Новый ғой. Салафонмен тұрды, жап жаңа, иә? Иә, иә. Новый ғой. Кәдімгі қолма-қол ақша алдыңыз ба? Иә, алып қойдым. Иә. Қол ақша алдық. Мықты. Қанша тұрады мынандай көліктер? Былайдан қарағанда 6500 долларға. 6500 долларға жарайды. Мына жақта қалай, айлық қалай, жақсы ма? Айлық қане, жақсы дау. Жақсы. Қанша мысалы? 10 миллион мәзенде 10 миллион нағат болады. Мысалы, мен 18 жасымда үкіметтің ісіне кірдім ғой. 25 жыл жұмыс жасадым да пенсияға шықтым. Мен пенсияға шыққаныма 11 жыл болды. Мен 40 жасымда пенсияға шықтым. Жай қарапайым қызметте істедіңіз, әскери қызмет емес? Жоқ, затта диктор болып жұмыс жасадым радиодан. Сол пенсиядан кейін бір 2-3 айдан кейін жаңа 25 жыл үкіметке қызмет жасадың деп бір ақша береді енді. Жақсылау ақшада енді. Мен сол кезде сол ақшаменен бір үй алып алдым, бір 2 бөлмелі үй. Зейнетақы қанша мысалы? Енді 200 доллардай аламыз. Күйеуімді пенсияға шыққан бір 6-7 жыл болды. Бірақ мен одан бұрын жұмысқа кірдім да.
Мен 18 жасымдан жұмыс жасадым. Қарасаңыз, мен төңіректі көршілердің бәрі үйлер қазақтың үйлері болды. Ана көп күмбезден қазақтың мешіті. Қазақтар енді қаншама жыл Иранда тұрса да, сол бұрынғы өздері сүнни ханафит мазхабында болады. Ал енді тарихқа келейік. Иранға қазақтардың көші 1928 жылы байларды кәмпескелеу кезеңінен басталды. Кеңес үкіметі ауқаттыларды мүлдем жойып жіберуді көздеді. Олардың дүние мүлкін тартып, өздерін өлтіре бастады. Әрине, жан керек. Бастауғалап жүздеген мың қазақ осы кезде жан-жаққа тарап кетті. Солардың бір бөлігі Иранда. Қазір бұл елде сол заманның куәсі, жасы 100-ге келген жалғыз қазақ ақсақалы бар. Аллаға шүкір, ақыл есін жоғалтпапты. Атамыздан сұхбат алдым. Менің әкемнің 2 миллион қой бар еді. Бәрін осы жоқ бар. 2 миллион? Бәрі. Мәссаған! Мұнайы байдың балдары. Байдың балдары. Қазақтар қатып байады ғой. Төрежемін байады. Оның байдың бәрін, малдың бәрін тартып орды, аттың бәрін тартып орды. Сосын қашты да бұлар, қашты да. Қазақстанда ұрысы болды, зат болды, сосында да қазақтан қашып бері қайтты. Иранға қайтты. Иранға қайтқан уақытта біз болуат баладық, содан соңғы сосын Иранға келгенде соңғыда Иранда күн көріп қиын болды. Біреу бұлай қашты, біреу бұлай қашты, біреу Түркмен сарайға кетті. Бір кешпеден бір кешпе келген Тау Маңғыстаудан келгенше қорланып Түркменстанға келді. Түркменстаннан да бұларды баспастылар тонап, содан Иранға келіп, Иранға келгенден сонра Ирандағы түркмендер бұны там үйдің астынан үй беріп, зат беріп, қазақтардың бәрін бұла сыйлады. Түркменнен нан сұрап деп, түркменге бірден көдік нан бер, бір қызын алып барғандары болды. Не айтты, аш адам не қылмайды. Бір ауылға баспашы келіп, күмбет жақтық. Содан үш қызды алып кеткен. Үш қызды алып кеткен, бұның үш қыздың ішінде екеу дая болып, ал киіздің арасына орап қояды екен ғой, орап түйеге артады екен бұларды. Сосын бірі тамақ дегенде не қылғанда, бұның үшеуі енді бір-біріне сыбырласып, бізге қашамыз. Тамақтан құрттай белбеуінің ішіне байлап алыпты. Затқа байлап алыпты, оның ішіне біреуі, ай мен қаша алмаймын депті. Сіз екеуіңіз қашсаңыз қашың. Содан екі қыз қашып, біреуі Қаратоқаның қызы, ана біреуі қаяқтық кім білмеймін. Етіктерін шешіп, етігімсің өкшесің ісі қалады деп, жалаң аяқ қашыпты. Көпірдің астына, судың ішінде көпірдің астына жатыпты. Белең жартысы судың ішінде, ана түркмендер көпірдің үстінен атпен өтіп кетіпті, таба алмапты. Содан сол жерден шығып қайта келатқанда, соңғыда біреудің бір түйесі қайтпапты, жауға түскенін білген ба? Жүрмепті, жүрмегесін бұны өртепті, жатып алыпты бұл түйе. Сол қыздар келатқанда сол түйенің үстіне шығыпты. Сосын ауылға келгенде айтыпты, пәлен кестің түйесі, пәлен жерде мына жартысы күйіпті, отқа жаныпты. Жанбас жағы отқа жаныпты, сөйе бір аяғын көтеріп тұр депті, барып сойып алың депті. Сөйтіп ек қазақ қызды таяғы қос, жаудан қашып келген. Сәмін алдыңлар, ұйғайды қамында. Аллах! Ана аяқтар мәселінен шәйіт дейсіңіз бе, шиға. Ана президенттің несінде мәсәбінен осы болғасын ояққа кетпей, мінерді. Мінерді Әбу Ханифе болғасын мәсәб өшірді не қылған. Жасыңыз нешеде? Менім жасым 71. 71-де міне, атамызды қараңызда шыны, 71 жасында мотоцикл айтып шыны. Ағам 75-те. 75-те, ой, қандай мұқты. 74 жарым бе 75-ке барқан. Керемет, Алла ұзақ ғұмыр нәсіп етсін. Иншалла. Осылай денсаулығыңыз мұқты болсын, ал көлігіңізді тізгіндеп. Мінекей, 70-тен асқан атамыз, қазақ атамыз міне. Мынау жаңағы шатыр дейді. Өлім болса, мынаны шатырды құрамыз, ұйықсаған. Сосын мына астына қоямыз, мынаның үстіне мөкет қоямыз, одан соңыра үстін қалша қоямыз. Мына жаңағы жуатыны, құсыл ететіні, мына табут алып кететіміз. Мына күлерді шатырға құратын. Салқындататын. Дүние ғой, ұстатын салқындататын. Қабірдің тереңдігі қанша қазасыздар? Адам бойындай. Адам бойындай? Иә. Сосын, асыңғы, үсіңғы деп екі үй қыламыз. Мына төменде
шүкірді қалам сосын, бұлай келгенде, мына қамысты ағашты қойғанда, бұлай қияғынан қойып, үстіне жаңағы саман қойып, одан соңыра топырақ қоямыз. Ал біздегі сияқты зәулім сарайлар тұрғызды со үстінен, мысалы күмбезді, бұлайына? Жоқ, жоқ, ондай жоқ. Біздегі со топырақпен, со топырақпен көміледі. Басында құлпытасқана қоясыздар болды? Иә, біз тек жаңағы тасын қоямыз, қашан қайтыс болды, кімнің баласы, соны жазатты. Адамның суретін қоясыздар ма? А? Адамның суретін қоясыз? Суретін жоқ қоймаймыз. Достар, менің жолым болды. Ұзату және үйлену тойына тап болдым. Көрейік, бұл жақтағы қазақтар қалай бас қосады екен. Үлкендер айтты ғой, тентектен тез қабар, тентектің ақыл кештен болады, тентек шоқпар жинайды дейді ғой. Дау мұраты біткен, қыз мұраты кеткен деп біле. Жаңғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адасың. Әйел адамдар қайда? Олардың ан жақта үйі басқа жерде отырады. Еркекке қалып еркекпен нетпейді олар. Олардың жай жұда болады. Төменде ер адамдардың тойы, жоғары жақта мінекей аңшаулықты аналарымыз, әйелдер қауымы. Ассалаумағалейкум, саламатсыздар ма? Иран қазақтары қалай, салт-дәстүрді қалай сақтаған, мына ақ жаулықты әжелерімізді, аналарымызды көріп көзін тойып отыр. Мынандай көріністі көрмеген, мынау керемет, мынаны қараңызшы. Достар, өздеріңіз айтыңыздар. Шіркін-ай. Мынау күміс бетін деген алтын шайға. Иә. Бұл ертеден қазақ құлжаққа деп бұны мына өңіріне тағады. Қазақ деген келінше, қазақ деген кемпір ақ жаулық тартпалы. Қазақтың дәбі ақ жаулық. Оны білмеймін, бір үйдер бар. Ала азат тартады, қызыл ала, қызыл ала қазақта жоқ. Түркменнің киімі қызыл ала. Кемпір болғанда қазақтар ақ көйлек киеді, ақ көйлекпенен ақ жаулық болады. Иранда отырған елдің бәрі адай болады. Адайдың ішінде мұңалы көп, мұңалменен қосай бар, жеменей бар. Мына бүгін келіп тұрған тойымыз мұңал елдің ескелдірінің тойы. Біз келінді жұмсамаймыз. Таңертең тұрған ауында тұрады, шайды құяды, ата-енесіне сәлем салады. Ұзын көйлекпенен, ұзын жаулықпенен жүреді келіндеріміз. Иран қазақтары қыздарын түске дейін ұзатып жібереді. Түстен кейін ол жақта той болады. Біздегі сияқты тойхана жалдамайды. Аста төк тамақ та қоймайды. Жалпы бар қаражатын жас жұбайлардың тұрмысына қажет дүниелерге жаратады. Қалың мал құны да айтарлықтай көп емес. Қалың мал бар Иран пұлына 5 миллион. Жасың 19-да дедің, е? Қандай оқу оқыдың? 12. 12 сынып мектеп бітіріп пе? Қалайсың? Мектепті бітіріп, енді тұрмысқа шығып бара жатырсың, иә? Иә. Ал ары қарай біліміңді жалғастырасың ба? Иә. 2 жыл бұрын сонда сіздерге келіп, сырға салып кетті ме сонда қалай? Иә. 2 жыл бұрын жаңағы айтқан құдаласқанда келіп бір сұрайды, кейін барып деген сырға салады. Сырға салғаннан кейін деген жасау келеді. Со жасаудың үстіне анасы жасау қосып, бұны жолға салады. Ас келді. Күріш пен ет. Енді бұл жақта күрішті өте көп тұтынады. Ысырапшылдыққа жол бермейді. Осыны көруге болады дастарханнан. Өздеріңіз қараңыздаршы, міне асыда бір рет қолданатын целлофан төселген дастархан. Одан кейін ас, оны әр адам өзінің қалауынша алады. Солай жейді кеуірлер, қолмен жейді кеуірлер, аспен жейді деген сияқты. Одан кейін сусын. Болды. Мысалы, егер мына жерде үлкен дастархан болса, мына жақта адамдардың жартысы сыймай қалатын еді. Жерге төселген соң барлығы емін-еркін отырып, емін-еркін тамақтанып жатыр. Ал енді дәмін көрейік. Біздің дәм де бар. Ас болсын, жей бер. Ой, өте дәмді екен. Міне әп сәтте дастарханды жиылы, мына жер тап-таза болып шыға келді. Қоқыс та жоқ, артық шығын да жоқ. Жұрт жинап қызық той еткен, атымтай жомарт салған жолы, бақыт пен дәулет қонған жолы.
Аргымағаттай сән денген өй, сөйлесе сөзің пәм денген. Кеу жігітте келді, үстіне шашудан ақша шашып жатыр. Міне амандасқаны үшін үлкендер міне ақшалай сыйлық беріп жатыр. Жастарға бұл да бір көмек қолдау деп. Міне кей әжелеріміз айтып жатыр, түрі кеп тұра бер дейді. Күйеу бала өз тамағын жемес бұрын үйдің үлкеніне ұсынады. Ол кісі дәмін татып батасын береді, одан кейін барып қана күйеу бала асқа қол созады. Қысқасы, Иран қазақтарының тойында барлығы ақша. Шашу шажат ақша, амандастың ба ақша, батай бердің бе ақша, тіпті асқа да ақша қоясың осылай. Қазақтың жігіттеріне тұрмысқа шығасыңдар ма? Әлде парсы жігіттеріне де бір не жоқ па? Жоқ, бермейтін жақта қыздар, балдар үйленбейді. Сол сол ғой, иә. Жоқ, қазақ пен қазақ бір-бір. А сендерге сондай талап қояды? Міне қазаққа ғана тұрмысқа шығасың, басқа біреуге келмейді. Қазақ сол намысымды затқа бермейін деп түркменге де бермейді, гүлиятқа да, Азербайджанға да еш қайсына бермейді. Бәрі өз қазағым, атауым, өзім ерім болсын дейді. Жеті ата тоғыспаса болды. Жоқ. Иә, иә. Дұрыс қой, иә? Дұрыс, дұрыс. Жеті ата. А бірақ нағашыңнан сен алуға болады. Нағаштан алып болады, жиеннен алып болады. Жиеннен нағаштан қыз алуға болады. Иә, ағаңнан болмайды. Ағаңнан болмайды. Келе беріңіз мұны үйге. Мәссаған, мына жерде жасау бәрі, мынау келіннің кілімдері, қазір анау жағатын үйді ыстық қылатын пештері, мынау де сол келінге келген жасаудар қазір, мыналар дастарқан қазір, құдағайлар, келіндер келіп, осы жерде бәрі өйстіп сыйланады. Сыйлық құдағайларға кіліп атқан, иә. Барлығы келіннен келіп, келіннің жасауы мыналар деген. Мына отыратындар, үстелдер қазір бәрі келіннен келген. Ана мұздақ бәрі келіннің әкелген жасауы осы үйге. Барлығы бәрі осы келіннен келген осылардың бәрі. Мына сосын мынау де мінекей, мына жатақ үйі келіннің. Иә, мынау жатақ үйі қазір келіннің. Мына жасаудар, мына киімдері, мына төсекше, көрпешелер. Мынау енді өзінің жаңа салып қоятын жаңа комодтары, ішіне киімдерін, заттарын салатын. Сосын мына әдемілеп неше күн киетін көйлектері мыналар деген. Мыналар жаңа жасау, самаурын, қазан, аяқ, тостақан, шәйнек, әйтеуір бәрі, ыдыс аяқтың бәрі бар осы да мінекей. Тойдарда да, бұланша да со самаурын белін шай ішеміз, самаурынмен қолданамыз. Самаурынымызда бұрын ертеде қадимдерде нефт белен жанатын еді ғой, енді газ белен жанады. Тойларға кредит алмайды. Сосын осы жақын ағай бәрі келіп ақша береді, көмек болады ғой соның бәрі. Тойға әкелгендері болады. Мәссаған, мынау барлық сыйлықтың бәрі үйге сия ма? Міне ағайынның сыйлығы, ағайынның. Мына жақтың тойы деген тура бір арабтардың тойы сияқты деді екен. Ақшаны көрдіңіздер ме? Шашу сияқты шашып жатыр. Сіздер де күшті пачкамен ақша береді екенсіздер, иә? Иә, біздер әзір ақшаның шеті ол. Ақша көп кешеден бері болып жатыр, төгіп жатыр. Ала болса арамызда. Ер адамдар неге билемейді? Ел адамдар қазір түнде билейді, ер адамдар. Қазір түнде билейді. Қазір ұялып тұр ма ер адамдар? Қазір деген кімдер келеді, құдай келеді, сосын деген көп әйелдер келеді. Үш күннен бері дайындалдық. Ертең төрт күн, бір күн, бес күнге шейін бар тойымыз. Бес күн той болады ма? Иә, бес күн той болады. Керемет. Не болады сонда? Не той болады ол? Бір күні деген киіп көре дейді, бір күні нан пісіреді, бір күні күйеу той, бір күні келін келеді, бір күні құдағай шақырады. Сондай тойымыз бар. Мәссаған. Иә, баяғыда жеті күн болатын еді, он күн болатын еді, оның әмесі қалды енді. Күнден күнге азайтып келе жатырсық. Қазір міне алты жеңгесі жабылып, қызды орандырып жатыр. Басына ұзын осы орамал орайды екен. Тура бір ана фильмдегі сияқты.
Қалындықтың той көйлегі осындай әдемі болады екен. Қараңыздар, орамал таққан. Мына жерде қызыл камзол. Ойы өрнек қазақы. Ал сыртынан бағанағы міне. Әдемі көртесін жабады. А одан кейін мінекей. Қазір бет ашар рәсім болады, соған не дайындалды. Сіздер де ағы орамал тағастырам бұйырса, осылай. Көріп тұрсыздар, мына қыздар, тұрмысқа шықпаған қыздар міне басына түрлі түсті орамал тағады міне. Сары, қоңыр, қызыл деген сияқты. Ал тұрмысқа шыққаннан кейін міндетті түрде ағы орамал. Міне қазір келінге де ағы орамал жауып жатыр. Қазір енді құдағилар келе жатыр. Бір топ болып. Құдағи жақты. Мінекей осылай. Киіммен, құрметпен күтіп алады. Құдағайлар, қош келдіңіз. Қазан, қазан, палауды. Қарамай. Көлікпен әкеліп жатыр. Құдағиларды қошеметпен, құрметпен күтіп алды. Енді тағыда негізгі сәт келінді жанаға. Көрдіңіздер ғой? Сол келінді осы жаққа қарай алып келеді. Шымылдықтың етегін бірін асын етегін бүкпейді. Жаңдай балдар көбейе берсін. Жаңа сүйтіп деген не. Мына енді келген келіннің бала шағасы көбейсін, болсын, елге көп балалы болсын деп сүйтіп айттым деп естиміз да енді. Сүйтіп айтады. Атыңыз, руыңыз? Мен атым Жұлдыз, руым Жеменей бәйбіше болады. Мәссаған аңырас. Ақша. Түф. Мәссаған. Және көрдіңіздер ғой, шымылдық алдында болды, енді артында шымылдық. Беташар басталар сәтте жаңбыр аяқ астынан жауып кетті. Тойға келген жүздеген қонақ жан жақтағы үйлерге кірді, бірақ тойдан қайтқан жоқ. Жаңбыр деген Алланың нұры ғой, қазір тойдың ортасында осылай жаңбыр жауды, уақытша тоқтады. Қазір енді беташарымыз ары қарай басталады жаңбыр аяқталған соң. Оған дейін тамақтанып жатырмыз. Қиындыққа түсті ма? Қиындыққа түсті, иә. Енді болмай ма не беташар? Е, қалай беташамыз? Жаңбыр аяқталған соң. Білемін ғой, құдағайлар қайда отырады? Біздің де құдағайлар жайып қойған астына, үстінде отырады ол жерде. Мына жаңбырдың астында қалай отырады? Қатты. Ала берді. Жоқ, онда орын жайып қояды. Енді не істейміз? Енді бірдеңе қыламыз, қайтеміз енді. Кел, кел. Иә, болды, жақсы, келіңіз, тамақтаныңыз. А, болды, рахмет. Сөйтіп той иесі шешімін тапты, мына жерге шатыр орнатып, жаңбырдан бізді қорғады. Кейін қас қарайған сәтте тойымыз қайта басталды. Міне, бұл жақта беташарда сәл пәл ерекшеліктері бар. Мысалы, қазір ортада отырғандар бұл қыз жақтың туыстары, ал тұрғандар ол жақтыкі. Әр қай сәлем салған сайын, міне шеттен қоршап алып, ақша, сыйлық, тәттілер барлығын солай шашу қып, шашып отырады. Ал төмендегі қыз жақтан келген отырған келіншектер соң барлығын жинап алады. Ерекшелік екен. Бізде қабаққа қойып қояды ғой беташарда. Бұл жақта ондай жоқ екен. Алдыда міне жақын отырғандар ол енді үлкендер болады да. Қыз жақтан келген. Ал сыйлықтардың бәрі соларға кетеді. Ал мына арт жақта отырғандарға сыйлық жетпей қалады өкінішке қарай. Беташар бітті, одан кейін тәтті шай болды. Алдымен үйдің үлкендері, ер адамдар, қайын атасы, қайын ағалары және имам келіп келіннің қолынан шай ішті. Айтпақшы, бағана тойда қызыл камзол киген келіншектерді көрдіңіздер ғой. Ал сол камзолдың құны қанша деп ойлайсыздар? Олардың әр қайсысының құны кемі $50, $35 деп және айтып жатыр. Расымен мына жердегі
күміс, әшекей бұйымдарды сатсаң, барлығын бір үй алуға болады екен. Иә, келін деген жаңа осы күмістері мен алтындары менен да енді екі жақ анасы да қосады, күйеу жақта әкеледі алтындарды. Солармен қосып бір үй алуына болады да, жағдай жасауына болады бір үй. Өздері сатып, ұялама, машиналама енді өз еркінде да. Сөйтіп тойымыз аяқталды, мен өте жақсы әсер алдым. Сіздерге де ұнат деген ойдамын. Мұндағы қазақтар өзге де ұлттармен жақсы қарым-қатынаста. Мен Иранның қызымын. Иранның қызы? Иә. Өткен патшаның жақындары. Ағаң әдемі еді ғой жас күнінде. Сосын Иранның қызын алам деп алды да, әкемді алды алдым. Қазақшанды ұңғардым ғой ол іште. Қиын болған жоқ па үйрену? Жоқ. Қазақша өз тілімізге жақын. Немерелеріңіз, иә? Иә, немерем. Қазақша сөйлей ма? Үйде? Иә, қазақша сөйлейді. Мәктепке барады, парсы сөйлейді. Қазақша түсініп тұрсыңдар ғой, иә? Иә. Қазақша білмей. Жергілікті саясаттың ұстанымы бойынша Иран көп ұлтты мемлекет деп мүлдем айтылмайды. Идеология біз тек ирандықпыз деп қана жүреді. Сондықтан өзге тілдерді мүлдем мектепте де, университетте де оқытпайды. Төлқұжатқа да қазақты қазақ, түрікменді түрікмен деп жазбайды. Түрікмен демекші, сапарымыздың үшінші күні ол ағайындар бізді қонаққа шақырды. Атқа отырғызды. Бұның жасы бірде, қараңыздар, сұқыты қандай, бойы қандай ұзын. Айтпақшы, ер тоқымдары сәл басқаша жеңілдеу жасалады екен. Ақал теке тұқымы. Дәл осы жылқының құны 6000-6500 доллар екен. Қазір. Дұр. Бұл жүрсіңіз. Жылқының аты не ме? Аты жоқ. Атын Гүлсары деп қойыңыздаршы, Гүлсары деп. А, еркек па? Еркек, маған еркек ат тап. Онда құлагер. Құлагер. Ұлттық киімдерін, аспаптарын көрсетті, тіпті дәмін де бізге әзірлеп берді. Бұл жерде қазақтар өте сыйлы, парсылар да сыйлап құрметтейді, міне түрікмен ағайындар да сыйлап құрметтеп жатыр. Чектірме деген асын, ұлттық тағамын бізге әзірлепті. Бұл жерде ботаның еті қосылған дейді. Достар, мына жерде біз 8 ақ адамбыз, бірақ мына Әзиз ағамыз чектірмеден 4 табақ ұсынып жатыр біз. 8. Әрбір адам сонда, екі адам бір табақтан жей ме мында? Ботаның етін мен бұрын соңды жей көрмеген. Қазір бірінші рет жей келтірмін. Түйенің етін жедім, бірақ ботаның жас малдың етін бірінші рет жей келтірмін. Күшті. Рахмет, сау бол. Қол аяғыңыз дерт көрмесін. Өте дәмді екен. Қатты ұнады маған. Жолаушыларым, бүгінгі шығарылымнан Иран қазақтарының дәл қазіргі жағдайын көрдіңіздер. Біз әлеуметтік желіден бұл елде соғыс деп естейміз, бұл елде санкция деп естейміз. Міне, соғыс пен санкцияның астында жатқан елдің қазақтары осылай өмір сүреді. Ойым бар ғой, кетем деп Қазақстанға, солай онда визаны айтып мүшкілді виза. Иә, виза бар. Кетіп болмайды енді Қазақстанға. Әзінен одан кейінде қатты ұстайды да. Момын бабамыз жібермейді бізді. Жалғыз жібермейді бола. Ал сіз ше, Қазақстанға қайтасыз бар, осы Иранда қаласыз бар? Бірге кетеміз де бар. Ойымызда бар, кеткіміз келеді, бірақ сан оңай болса, иә. Өзіңіз неге бармадыңыз Қазақстанға? Балаларым ғой. Ой, ерді ма? Виза бермей. Жоқ, ол виза да емес, емес. Бұл ерді маған, мен жасым көйіп кетті маған, мешіті алыстау фағат. Мен ерді 5 уақыт мешітке барып білем, ән ерді бара алмайым. Фағат жұмада барам, сол үшін бара алмадым. Ондан басқа ол ерді еш кемшілігі жоқ, жақсы. Қазақша білмеймін, оқып білмеймін. Иранның сауаты тәкмил. Иранның сауатын білем иранша. Мұхтар Әбәзовтың жазған кітабын ираншада оқыдым, Абайдың кітабын. Бірақ қазақша оқиын десем, қазақшаны білмеймін. Байдағы жоғарда болсын, қазағымыз жетсе берсін. Далада жүрсек те тіліміз қазақ, жүрегіміз қазақ, түрсіміз қазақ. Оған біз мақтанамыз. Енді мен Тегеранға жол жүрем. Келесі шығарылымда Иран астанасынан хабар күтіңіздер.
Иран қазақтарының өмірі қандай екенін, олар салт-дәстүр мәдениетті қалай сақтағанын сіздерден де біліп жүресіздер. Мені осы Горган қаласына келгенде күтіп алып, аяқ-қолымды жерге тигізбей, қалаған жеріме апарып, осы жақтың мәдениет салт-дәстүрімен таныстырған Жафар аға және Айша апайымыз сіздерге көп-көп рахмет. Қазір міне бірер сәттен кейін Иран астанасы Теһранға жол жүреміз. Мені автобусқа дейін әкеліп, енді салып жібермекші. Рахмет сіздерге. Достар, бұл шығарылымға лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар. Жақсы күндерде кезіккенше.